Қызылорда облысы Арал қаласының маңында Ан-2 ұшағы от қоранды. Санитарлық авиация қызметімен шыққан әуе кемесінде 2 экипаж мүшесі мен 1 дәрігер болған. Дәл қазір өңірдегі тілшіміз Әділбек Серікұлы оқиғаның мән-жайын баяндауға дайын. Әділбек, ұшақ апатына не себеп болған? Қайырлы күн, Альбина. Төтенше жағдай департаментінің мәліметінше Қызылордадан Аралға бағыт алған ұшақтан алдымен өрт шыққан. Соның салдарынан шағын әуе кемесі Арал қаласына 10 шақырым жетпей, Алтықұдық деген елді мекеннің маңына апат жағдайда қонуға мәжбүр болған. Борттағы 3 адам, яғни 2 пилот пен 1 дәрігер аман шығып үлгерген. Ал құтқарушылар келем дегенше дейін от қоранған ұшақтың сау тамтығы қалмаған. Әзірге ақаудың неден шыққаны белгісіз, мамандар себеп салдарын анықтауға кірісті. Альбина? Ақпарат үшін рахмет. Қызылорда облысынан тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Әділбек Серікұлы.